Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар? Ал енді келесі кезекте біз 5-3 сабақта өтетін боламыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы сан аралықтары. Жалпы, сан аралықтары тақырыбы түсінікті болу үшін, кез келген мысал үшін А және Б сандарын аралықпен көрсетейік. Яғни, А және Б сандарының сәйкес нүктелерді белгілеп, олардың аралығын сан аралығы ретінде жазып алайық. Сонда, мұндағы нүктеміз егер А нүктесі болатын болса, мұндағы нүктеміз Б нүктесі болатын болса, А нүктесінен бастап Б нүктесіне дейінгі аралықтардың барлығы бізде жауапқа кіретін болсын мысал үшін. Енді мұндағы пайда болған аралық біздегі сан аралығы деп аталынады. Яғни бұл жерде біз А санынан Б санына дейінгі аралық деп сан аралығын айта аламыз. Ал егер нақты мысалдар ретінде қарастыратын болсақ, мысалы қандай да бір санымыз 3-тен үлкен x саны болсын мысал үшін, бірақ 8-ден кішкентай болсын. Ал енді ең алдымен 3 және 8 сандардың координаталық тізудің бойына сызып алайық. Мінекей координаталық тізу сызып алдық, енді координаталық тізудің бойынан 3 және 8 нүктелерін белгілеп алайық. Бұл жердегі 3 және 8 нүктелерін белгілеген кезде нүктені ішін боямай қалдырамыз. Не үшін екенін қазір түсінетін боласыздар. Яғни бояусыз қалдырамыз, мұндағы 3 және 8 деген нүктелер. Ал енді біздегі x-іміз осы жерде 3 пен 8-дің аралығына жатады. Сол себепті осы аралықты біз былай белгілеп қоя аламыз. Демек, біздегі осындағы аралықта x деген санымыз жатуы мүмкін екен. Егер де сіздерде қатаң теңсіздік болатын болса, яғни үлкен немесе кіші қатаң түрде белгіленетін болса, онда координаталық тізуде нүктені біз боямай көрсетеміз. Ол деген сөз, бізде аралыққа 3 жатпайды. X 3-ке тең болуы мүмкін емес, 3-тен үлкен болуы мүмкін. Сонда бұл аралықты белгіленуін жазып көрсететін болсақ, жай жақша арқылы белгілейміз. Өйткені жай жақшамен жазылған кезде 3 жатпайды деген сөз. 3 жай жақшамен тұр, демек 3-ті жауапқа енгізе алмаймыз. 8 рет солай жай жақшамен жазамыз. Бұл аралықты енді біз 3-тен 8-ге дейінгі сан аралығы немесе интервал деп атайтын боламыз. Демек, мына жердегі отырған теңсіздікті қанағаттандыратын жауаптар 3 пен 8-дің аралығында жатуы мүмкін. Сол себепті осындай аралық арқылы көрсетуге болады екен. Ал енді бізде бұл жерде қатаң теңсіздік болатын, қатаң емес теңсіздікті қарастырып көрейік. Қатаң емес теңсіздік ретінде, мысал үшін біз қандай да бір санымыз минус 2-ден үлкен немесе тең, мысалы бұл жерден тағы да x деп белгілеп алайық. Ал бірақ бұл кіші немесе тең 4-тен дейік. Тағы да координаталық тізу сызып аламыз. Бұл жерде қатаң емес теңсіздік болғанда байланысты нүктелерді көрсеткен кезде бояп көрсетеміз. Нүктенің ішін бояп көрсетеміз. Өйткені 2 деген жауаптыра қабылдайды, мысалы үшін минус 2-де. Минус 2 тең болуы да мүмкін. Қатаң емес болғандықтан бояп міндетті түрде көрсетеміз. Тура солай 4-тіре қатаң емес теңсіздік, сол үшін 4-тіре бояп көрсетеміз. Біздегі x деп отырғанымыз осы сандардың аралығында жатады. Демек, сан аралығын көрсетіп қоятын болсақ, бұл жерде шыққан аралығымыз екі жағында бояп көрсеткенге байланысты кесінді деп атауға болады. Бұның белгіленуін қарастыратын болсақ, тік жақшамен белгілейміз. Яғни қай жерде тік жақша көретін болсаңыз, мысалы үшін мына жерде минус 2-ден 4-ке дейін екеуіне тік жақшамен белгіледік. Өйткені тік жақша минус 2 деген жауаптыра қабылдайды деген сөз. Яғни бізде шешімге минус 2 мен 4-те кіреді. Ал жай жақшамен белгілеген кезде 3 пен 8 кірмейтін. Өйткені екеуі де жай жақшамен белгіленген. Ал тік жақшамен белгіленген болса, онда біздегі минус 2 және 4 мәндерін қабылдайды. Бұл қатаң емес теңсіздік кезінде болады. Мұндағы шыққан аралықтың оқылуы минус 2 саны мен 4 санын қоса алынған минус 2-ден 4-ке дейінгі аралық деп атаймыз. Өйткені минус 2 мен 4 саны не үшін қоса алынғанын түсіндіріп кеттім. Қатаң емес теңсіздік болған кезде жауапқа минус 2-де кіреді. Өйткені минус 2-ге x тең болуы мүмкін. Мына жерде осы аралыққа x-ің жататынын көрсетіп қоюға да болады. Ал енді қос теңсіздіктің біреуі қатаң емес, екіншісі қатаң болатын жағдайды қарастырып көрейік. Бұл аралықты сызу үшін ең алдымен бізге әрине координаталық түзу қажет болады. Мінекей координаталық түзу сызып алдық. Ал енді координаталық түзудің бойынан минус 2 және 5 сандарын белгілейміз. Минус 2 санын белгілеген кезде бізде нүктенің ішін бояймыз. Өйткені жаңа айтып кеттік, қатаң емес теңсіздік болатын кезде үлкен немесе тең белгісі тұрса, немесе кіші немесе тең белгісі болатын болса, ол кездегі нүктені координаталық түзуде бояп көрсететін едік. Өйткені бұл минус 2 нүктесінде жауапқа қабылдаймыз. Сол себепті минус 2 нүктесін ішін бояп көрсетеміз. Ал 5 деген нүкте ол қатаң теңсіздік. Сол себепті 5 бізде жауапқа кірмейді, 5-тен кіші болуы мүмкін, бірақ 5-ті қабылдамайды. Оның үшін бояусыз қалдырамыз. Бұл аралықты белгілейміз, демек біздегі x-іміз минус 2-ге тең немесе одан үлкен және 5-ке дейінгі аралықта жатады екен. Мінекей,
осы аралықты x қабылдайды. Ал енді бұның белгіленуін түсініп отырған шығарсыздар. -2 жауапқа кіріп отыр, сол себепті -2-ні тік жақшамен жазамыз. Ал 5 жауапқа кірмейді, сол себепті 5-ті жай жақшамен жазып көрсетеміз. Демек, бұл теңсіздіктің жауабына -2 саны енеді, ал 5 саны енбейді. Яғни 5-ті қабылдамаймыз жауап ретінде. Сонда бізде бұл шыққан аралық жартылай интервал деп аталынады. Ал енді мынандай мысал қарастырып көрейік. X үлкен немесе тең 7-ден. Яғни бұл жерде қос теңсіздік емес, жай ғана теңсіздік берілген. Демек, бұл жауапты координаталық түзуде аралықпен көрсету үшін ең алдымен координаталық түзуімізді сызып алайық. Мінекей координаталық түзуді сызып алдық. Ал енді бұл жерден біз 7 деген нүктені белгілеп алайық. Ал ол нүктенің іші боялатын немесе боялмайтын жайлы сіздер білесіздер. Егер қатаң емес болса, онда бояп көрсетеміз. Мінекей мысал үшін мына жерде 7 деген нүкте болсын, біздегі x-іміз 7-ден үлкен болады. Яғни 7-ден үлкен аралықты қабылдайды. 7-ден үлкен болса, онда 7-нің оң жағын бояймыз. Ол шексіз жалғасып кете береді. Сол себепті мұндағы x-тің қабылдайтын аралығын былай көрсетіп қоямыз. Яғни x осы аралықты қабылдайды. Сонда, егер бұны белгіленуін жазатын болсақ, 7 көріп отырсыздар, іші боялған, демек 7 қабылдайды деген сөз. 7-ні тік жақшаның ішіне жазамыз. Және x 7-ден бастап плюс шексіздікке дейін кез келген мәнді қабылдайды деп жазамыз. Өйткені оңға қарай шексіз жүре берсек, плюс шексіздік болады. Ал керісінше солға қарай жүретін болсақ, онда минус шексіздік болады. Ол жағдайда қазір қарастыратын боламыз. Бұл жерде мына аралықты оқитын болсақ, 7 санын қоса алғанда 7-ден плюс шексіздікке дейінгі аралық деп оқимыз. Ал енді тағы да осыған ұқсас басқа мысал қарастырып көрейік. Мысал үшін біздегі x санымыз кіші 3-тен деп берілсін. Бұл жерде қатаң теңсіздік берілген және кіші деп берілген. Бұл санды қай аралыққа жататын x-тің тауып алу үшін тағы да координаталық түзу сызып алайық. Енді осы координаталық түзудің бойынан 3 деген нүктені белгілейік. Ол нүктенің іші боялмаған болады, өйткені қатаң теңсіздік болған кезде 3 деген жауап қабылдамайды, сол себепті ішін бояусыз қалдырамыз. Ал егер қатаң емес болса, ішін бояйтын едік нүктенің. 3 деген нүктені белгілейміз, ал x-іміз 3-тен кіші болады. Демек, 3-тен кіші сандар қабылдауы мүмкін. 3-тен кіші сандар бізде сол жағында орналасады. Демек, сол жағындағы аралықты белгілеп қоямыз. Демек, біздегі x-іміздің қабылдайтын аралығы осы аралыққа сәйкес келеді екен. Ал енді біз бұны жазатын болсақ, бірінші ең басты жақшаның ішіне жазған кезде қай нүктеден басталатынын жазатын едік. Сосын қайсысымен аяқталатынын жазамыз. Ал бұл жерде басталатын нүктесі шексіз кете береді, яғни сол жақ қарай шексіз координаталық түзуді соза беретін болсақ, шексіздікке қарай жалғасып кете береді. Демек, бұл аралығымыз бізде минус шексіздіктен басталады. Бірінші басталатын нүктеміз минус шексіздік болды. Минус шексіздіктен басталып 3-ке дейінгі аралықты қабылдауы мүмкін екен x-іміз. 3-ті жай жақшамен аламыз, өйткені бұл жерде қатаң теңсіздік берілген. 3-ті жауапқа кіргізе алмаймыз. Ал бұл аралықты біз шыққан аралықты ашық сәуле деп айтамыз. Ал жоғарыдағы боялған нүктесі бар аралықты сәуле деп атайтын едік. Ал мына аралығымызды ашық сәуле деп атаймыз. Сонда x кіші 3-тен теңсіздігінің шешімінің жиыны сан аралығымен белгіленген кезде минус шексіздіктен 3-ке дейінгі аралық деп жалпы айта алады екенбіз. Ал егер координаталық түзудегі барлық нүктелер жиынына сәйкес келетін сан аралығын жазу қажет болатын болса, онда барлық сандар деп жазбаймыз оны. Егер жазылуын минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейінгі аралық деп көрсетеміз. Яғни бұл деген сөз барлық сандар жиынына сәйкес келеді деген сөз. Ал мына жоғарыдағы сандар жиыны мысалы минус шексіздіктен 3-ке дейін ғана болатын. Ал егер бізде кейбір жағдайларда осындайда жауап қажет болады, ол кезде минус шексіздіктен плюс шексіздікке дейін деп барлығын жазатын боламыз. Біз қазір өткеніміз тек қана теориялық материалдар болатын, ал нақты есептерді шығару жолдарын қарастыратын келесі видео сабақтарын міндетті түрде қараңыздар.